Сәлем, қыздар! Сіздермен бірге Төребек Әлия. Бүгін сіздерге Пиндуодуодан келген заттарыма распаковка жасаймын. Видеоның соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп қойыңыздар. Бұнда өте әдемі, керемет заттар. Мына жерде өзімнің 1,5 жасар қызыма алған двойка, кофта шалбарымен. Өте әдемі, сапасы, барлығы күшті болып келді. Садикке кигізгенге, баланың денесіне өте жайлы. Бұл двойканың бағасы небәрі 1640 теңге. Біздің Қазақстаннан осындай 1640 теңгеге осындай двойка алуға бола ма, қыздар? Қараңыздаршы, өте күшті. Енді сапасын мен сіздерге сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Қызыма размері, барлығы точно келді. Мына двойка енді өзіме өте қатты ұнады. Келесі затымыз: бұл жерде менің 3 жасар қызыма арналған бұл да двойка. Сапасы өте күшті болып келді. Модасы, барлығы өзіме қатты ұнады. Жемпірі мен лосинасы, ішінде начосымен, начосының өзі деген әдемі, қыздар. Қызыма размері ровно келді. Мен бұл двойканың бағасын бар жоғы 2600 теңгеге алдым, қыздар. Бізде көп болса енді 5-6 мыңнан, одан да жоғары сатуы мүмкін бұндай двойкаларды. Келесі, бұл жерде 1,5 жасар қызыма арналған лосина. Мына лосина енді өте қалың, ішіндегі жүнін қараңыздаршы өздеріңіз. Бұл лосинаны қызыма садикке кигенге алдым. Қыстың күндері көйлек кигізгенде ішінен қабат-қабат колготки, шалбар кигізбей, осы лосинаның өзін ғана кигізіп жібергенге күшті екен. Өзіме де қатты ұнады. Бұның бағасы 1650 теңге. Сайтта осы лосинаның бағасы 1650 теңге тұрады, қыздар. Бұның да размері қызыма ровно келді, размері қызыма дәл шақ болып келді. Келесі затымыз: бұл жерде екі қызыма алған 10 штук носки. Осы 10 штук носкиді 1400 теңгеге алдым. Барлығын 10 штугы 1400 теңге тұрады, қыздар. Енді өте күшті бағалар, барлығы қолжетімді. Носкидің сапасы да күшті, резинасы да жақсы екен, қыздар. Келесі затымыз: бұнда, бұл да менің 3 жасар қызыма арналған двойка. Бұл двойканың да сапасы өте әдемі. Мен сайттан бар жоғы 2100 теңгеге алдым. Бұл да қалың, ішінде начосымен. Өздеріңіздің балдарыңызға, қыздарға да, ұлдарға да киюге болады бұл двойканы. Күшті, садикке кигізгенге өте әдемі, іші қалың, начосымен. Келесі затымыз: бұл 3 жасар қызыма арналған етік, зимний етік, қыстық етік. Бұл Детский мирдің етігі. Пиндуодуо сайтынан, қытай сайтынан осы Детский мирдің етіктерін табуға болады. Сапасы өте әдемі. Енді, қыздар, мен бұл етіктің сапасын сіздерге даже сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Ішіндегі жүннің өзін қараңыздаршы, күшті. Қызыма кигенде әдемі тұрды. Мына жерде уже мен қызым садикке екі-үш рет киіп барып келді, бірақ сол қалпында әдемі. Кәдімгі етік өзімнің көңілімнен шықты, ойымдағыдай болды, табаны, барлығы. Мен бұл етікті сайттан 5700 теңгеге алдым. Ал бұл етік Детский мирдің өзінде 14-15 мыңнан, скидканың өзінде сондай бағамен сатылады, қыздар. Осы етікті сіздерге де алуға кеңес беремін. Бұның ұлдарға да арналған түрі бар, қыздарға да арналған түрі бар. Енді мына етік өзіме қатты ұнады. Мына жабыстыратындары, барлығының качествосы күшті. Мұнда этикеткасінде барлығы орысша жазылған, Детский мирдің этикеткасы тұр. Табаны қалың, барлығы күшті. Екінші етік: бұл менің 1,5 жасар қызыма алған зимний етігім. Мен бұны сайттан, Бопток магазинінен бердім. Осы Бопток магазинінің етіктері жақсы болып келеді. Енді өте әдемі мына етік, өзіме қатты ұнады. 1,5 жасар қызыма 23-ші размерді бердім. Носкимен кигенге аяғына шап-шақ болды. Видеода қарасаңыздар да, өте әдемі. Сырты жылтырап, енді кір көтермейтін түс болса да, өзіме қатты ұнады. Қараңыздаршы, етіктің түрі қандай әдемі. Бұның ішіндегі іші енді жүн емес. Видеода сіздерге көрсетемін. Мұнда жабыстыратындары барлығы кәдімгі мықты, жай босап тұрған нәрсе емес. Қараңыздаршы, іші күшті, баланың аяғына жылы болады. Бұл етік ауыр емес, қыздар. Баланың аяғына кигізгенде жеп-жеңіл, бала аяғын алып жүргенге күшті. Бұл етіктің бағасы 4500 теңге сайтта. Бұндай етік 4500 теңгеге біз Қазақстаннан базардан простой етіктерді алуымыз мүмкін. Бірақ енді мына етіктің сапасын мен сіздерге сөзбен жеткізе алмаймын. Келесі затым: бұл да 3 жасар қызыма арналған жеке кофта. Бұл кофтаның бағасы 1700 теңге сайтта. Әдемі, бұл да енді сапасы өте ұнады. Матасы трикотаж. Енді Турцияның Зара фирмаларының кофталары бар ғой, содан сондай кофталармен тең. Енді мына кофтаның сапасы өте әдемі, тігістері, ешқандай жіптері шығып, қисық-мисық тігілмеген. Размері қызыма ровно келді. Қыздар, осы киімдер сіздерге ұнаған болса, мен арнама тіркеліп, лайк, комментарий қалдыра кетіңіздер. Алдағы уақытта сіздерге бұдан да күшті киімдердің распаковкасын саламын.